Армысыздар, арнамыздың тікелей эфирінде сөзіңіз аузыңызда хабары, студияда журналист Ыбырай Райымқұл. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы қыс мезгілі басталғандықтан, енді осы тұмаудың да белең алатын уақыт жақындайды. Осыған орай қаламызда жүргізіліп жатқан екпе жұмыстары турасында болмақ. Осы екпе жұмыстарының жай-жапсары жүргізілу барысы туралы бүгін бізге Қарғалы қалалық ауруханасының жалпы тәжірибе дәрігері Аягүл Әлжанова ханым әңгімелеп береді. Аягүл, қош келіпсіз. Жалпы сіздерге бөлінген ауданда осы екпе жұмыстары қалай ұйымдастырылып жатыр, жалпы кімдерге беріледі, кімдер ол екпені тегін ала алады деген сияқты, сол туралы айтып берсеңіз. Саламатсыздар ма? Жалпы халықтың денсаулығын қорғау мақсатында мемлекетіміз жылма-жыл тұмауға қарсы екпе жүргізеді. Осы біздің облыс бойынша 80 мың доза Ресейден өндірілген Грипол плюс екпесі сатып алынды. Сол осы қазан айынан бастап қараша айының ортасына дейін, 20-сына дейінгі эпидемиологиялық сезон кезінде осы халықтың барлық тиісті, егілуге тиісті деңгейін біз қамтуымыз керек. Сол мақсатта біздің Қарғалы қалалық ауруханасы бойынша 2900 доза Грипол плюс Ресейде өндірілген вакцина екпе сатып алынды. Қазіргі таңда біздерде 50% халықтың 50% екпемен қамтылды. Екпеге жалпы тегін алуға тиісті адамдар, олар біріншіден 6 айлық балалардан бастап жиі ауыратын балалар, диспансерлік есепте тұратын балалар, сосын екінші әлеуметтік үйлердегі қарт адамдарға, сосын мектеп балалар үйіндегі балаларға және интернаттағы оқушыларға, сонымен бірге бірінші екінші триместрдегі жүкті әйелдерге тегін салынады. Сол мақсатта қазір қызу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді бұл екпенге қарсы көрсеткіштер бар. Қарсы көрсеткіштер олар жаңағы біріншіден жұмыртқа ауызына аллергиясы бар адамдарға болмайды. Екіншіден жаңағы аллергиялік аурулар бар адамдарға жасалмайды. Үшіншіден созылмалы ауру кезінде, асқыну кездерінде, сол кездерде қарсы көрсетілімдер бар. Жалпы енді қазіргі кезде Қарғалы селолық округі осы қаламыздың аумағындағы үлкен елді мекендердің бірі, жалпы халық көп шоғырланған жер. Сол халықтың осы екпе жұмыстарына көзқарастары, жалпы олардың осы екпеге деген қатысу ниеттері қандай дәрежеде? Қазіргі өткізіп жатқан екпеге жаңа екпеге халықтың жалпы түсінігі жаман емес деп есептеймін. Себебі 6 айдан асқан балаларына келіп ектіріп жатыр. Жиі ауыратын және диспансерлік есепте тұратын балаларын әкеліп ектіруде. Сосын жаңағы еңбек ететін жастағы адамдар олар ақылы түрде алып жатыр. Халықтың жалпы түсінігі жақсы деп есептеймін. Ақылы түрде егілетін вакцинаның бағасы 1200 теңгеден. Қазіргі кезде жаман емес халық алып жатыр. Ақылыға да келіп жатыр дейсіз? Ақылыға да келіп жатыр. Енді сізден сұрайын дегенім, осы мына жаңа айтып отқан Ресейде шығарылатын Грипол плюс жаңағы екпесі. Жалпы сіздің дәрігер ретінде оның көмегі қаншалықты болмақ? Ертең тұмау деген кезде, мысалға тұмау науқасының белең алған кезінде халыққа қандай көмек болады? Кейбір баспасөз беттерінде болсын, кейбір төмен түсініктер болады, басқаша түсініктер, құрамы жаңағы сынап бар, басқа да әңгімелер айтылады, ол дұрыс емес деп айтқым келеді. Біріншіден ең басты вакцинаның құрамында ол полиоксидоний, өте қуатты иммуномодулятор бар. Жаңағы тұмау ауруына қарсы иммунитетті жоғарылатын. Бұл вакцинаны алғаннан кейін, екпені алғаннан кейін ол адам ауырмайды деген сөз емес. Ауыруы мүмкін, бірақ өте жеңіл түрде өтеді және асқынусыз өтеді. Енді келесі сұрақ мынандай, ол Айгүл, жасырын емес, біздің аймағымызда осы әртүрлі екпелерден бас тартушылар
бар. Бұл проблемені жоқ деп айта алмаймыз. Жалпы, сіздерде Қарғалы ауданында екпеден бас тартып жатқандар бар ма? Және олар өздерінің бас тартып жатқанын немен түсіндіреді? Бас тартып жатқан адамдар бар, балалармен бірге. Бұл көбіне жаңағы религиозды бағыттағы адамдар. Көбіне солар аламайтын. Оларды жаңағыдай түрлі себептермен байланыстырады өздерінің жаңағы діни көзқарасын дейсіз. Діни көзқарастарын көбіне алға тартады да, соған байланыста алмайды. Негізгі халықтың басым көпшілігі алып жатыр деп. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз, діни көзқарастарымен жаңағы сол екпеден бас тартып жатыр деп. Егер сол кісілердің балалары ертең екпе алмаған күнде, мысалға тұмау басталған кезде олардың балалары ауырып, қасындағы басқа балаларға қауіп төндіретін сіздер осын түсіндіріп, жалпы насихат үгіт жұмыстарын жүргізіп жатырсыздар ма? Әрине, ол мына эпидемиологиялық сезон басталғалы да, одан тыс уақытта да біздер үнемі жүргізіп отырамыз. Халықтың арасында, ата-аналардың арасында осы тұмаудың асқынуының өте қауіпті екенін, әсіресе жас балалар мен жүкті әйелдерде ол өте қауіпті өтетінін түсіндіріп, үгіт-насихат жұмыстары жүргізіледі, біздерде әңгімелесулер өткізіледі. Сосын жаңа лекциялар оқимыз, әртүрлі жаңағы сан бюллетендер шығарылып, жақсы нелер ақпараттық жұмыстар жүргізіледі. Көп-көп рахмет, Айгүл, студиямызға келіп, осы екпе жұмыстарының барысы туралы айтып бергеніңіз үшін жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Жалпы осы бастаған екпе науқаны сіздерде сәтті аяқталсын дейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгін хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше, сау-сәлеметте болыңыздар.